Бүгін Алматының Комсомол саябағына 100 түп ағаш отырғызылды. Игі шара «Болашақ бүгінен басталады» атты республикалық акция аясында ұйымдастырылып отыр. Оған Алматы ауданының студенттері қатысты. Күздің соңғы айындағы шуақты күнде талай көді басты парызы санайтын жастар көтеріңкі көңіл күймен игі іске бел шеше кірісті. Жалпы Алматы ауданы қалалық орталық бөлігіндегі халық тығыз орналасқан аймақ. Көлікте көп жүріп ауаның лас болатыны да рас. Сондықтан шаһар ауасын тазалау мақсатында ауданда көгалдандыру жұмыстары жүйелі жүргізіледі. Бүгінгі өзінде жыл басынан 3600 түп ағаш егілді. Әрине, аудан жастарының көмегімен. Алдына медеуде өткіздік, яғни 400 түп отырғыздық. Қазір де бүгінде мысалға Алмалы ауданын көркейту мақсатында қаламыздың тазалығы, таза ауа сол ретін мақсатта біз қаламыз көркейту мақсатында ал отырып жатырмыз.